Онкологиялық ауруды жеңуге болады. Бұған дейінде ұлттық арна эфирінен аты жаман дерттен ата болған азаматтар туралы айтып көрсеттік. Әрқайсының оқиғасы әр түрлі болғанмен оларға ортақ дүние күрес пен өмірге жеңіске деген құштарлық. Ал бүгін біз сіздерді астаналық Бақтияр Мұхамедқалиевпен таныстырғымыз келеді. Нақтырақ кейіпкердің өзі баяндасын. Мектеп үлкен ғой, 90 бала жаттығады. Сол футбол орталығының басшысы болып келем. Тек қана жаттықтырмаймын, және басқа өзімнің бапкерлермен жұмыс жасаймын. Сол 17 жасқа дейін енді Астана футбол клубында ойнап жүрдім. Жаста командасында. Сол бір ойындардың біріне Орал қаласында болғанда ойын кезінде травма алып қалам. Маған диагноз қойды: остеогенная саркома большевицовой кости 2-ші степень деп. Енді бір сөзбен айтқанда рак кости. Мен үшін 17 жастағы бала үшін өте ауыр болды сол жағдай. Себебі футбол менің өмірім болды деп айтуға болады. Өзім ерте үйлендім, 17 жасымда сол үйлендім. Кішкентай балам туылды. Енді сол бала үшін өмір сүремін деп өзіме сөз бердім. Сол кезде ата-анама бізде метастазы бар деп заключение қоядым. Және де өмір сүруіне 2 апта ғана қалды. Үйде жатам ғой, қасында әйелім бар, балам бар, ата-анам. Енді ата-анам көздеріне қарайсың, кішкене шаршаған, уже бір жарым жыл солай жүрді. Мен де шаршап қалдым. Операция, анау антибиотик, мынау антибиотик, больницадан шықпайсың. И таңертең тұрғанда сол шешімге келем, аяғымды кестірем деп сразу алып тастау керек еді аяқты. Біз енді айтады ғой, надежда умирает последний деп. Сол соңына дейін сендік қой. Жазыламыз деп, инфекцияны алып тастаймыз деп, ұйықтамай сол операцияға жатам. Бірақ жатқан кезде маған айтады дәрігер: «Мұхтар, аяғында тағы да бір очаг бар» дейді, тазобедренный суставта. «Если ол очаг онкология болса, полностью алып тастаймыз аяғынды, аяқсыз қаласың» деп. Ешқандай выбор болған жоқ, мен де жаттым. Ол кезде санитарка жүрді қасымда. Ең бірінші сол сұрағым, сол кісіден сұрадым мен: «Тәте, енді мам көрсетіп үші неше сантиметр аяғым қалғанын». Ол мам осылай 50 сантиметр дегенде мен өте қатты қуандым. Себебі енді өзімнің аяғымның бір, айтады ғой, хоть какая то часть осталась. Қазіргі таңда міне больница деген ұмыттық, енді жоқ уже онкология. Енді мен ойыншы ретінде емес, енді тренер ретінде осы мақсаттарды қойдым. Мен жағдайымды алсақ, ең басты сенім ғой. Адам өзіне сену керек, отбасына сену керек, және де туысқандарына, қасында болған адамдарына бүкіліне сену керек. Даже элементарно дәрігерлерге сену керек. В сторону, назад, вперед. Готов? Поехали. Осы аурумен ауырып жатқан адамдарға бүкіліне тек қана шыдамдылық тілеймін.